Сәлем құрметті жан, Перизат Сұлтан каналына қош келдің. Джозеф Мерфи, сіз бай бола аласыз кітабынан 3-ші тарау. Білім ол байлық. Сіздің ішіңізде шексіз күш пен даналық бар. Солардың арқасында сіз кез келген проблеманы шеше аласыз. Өмірдің қиындықтарын жеңе аласыз. Сіз жеңу үшін, табысқа жету үшін жаралғансыз. Өз тағдырыңыздың иесі болу үшін қажеттіліктің бәрі бойыңызда бар. Егер сіз өзіңіздің рухани күшіңізді білмесеңіз, онда сізді сыртқы, айналадағы жағдайлар мен оқиғалар билейді. Сіз өзіңіздің қадір-қасиетіңізді кемсітіп, өзіңізді өзіңіз бағалау деңгейін төмендетесіз. Басқаша айтсақ, білімнің жетіспеуінен сіз сыртқы жағдайлардың күшін көбейтесіз. Сол себепті ішкі күштеріңізді пайдалана алмайсыз. Демек, бақытқа, денсаулыққа, қуанышқа апаратын жолға шыға алмайсыз. 1965 жылы Грецияда саяхаттап жүріп, мен гид қызбен әңгімелестім. Ол ағылшын, француз, неміс тілдерінде еркін сөйлейді екен. Сол тілдерді оның жақсы білетіндігі біздің топтағы бір турист әйелді қатты қызықтырды. Ол қызға өзіне компаньон болуын өтінді. Франция мен Германияға саяхат жасаған кезде, сонымен қатар Нью-Йорктегі 3 баласының гувернанткасы болуына шақырды. Айына $400 жалақы, отбасында тамақтанып тұруы бар. Бұл қыз гидтің айтуынша, оның фирмасында оған күніне 100 драхм, $3 төлейді екен. Жоғарыда айтылған мүмкіндік оған ғажап түс сияқты болып көрінді. Себебі ол көп жылдар бойы Америкада тұруды армандаған екен. Енді оның тілегі орындалуы мүмкін еді. Ең қызығы, бұл жас қыз өзіне әдетке айналдырған екен. Күнде қасиетті Дева Марияға шоқынып, одан жалақысының көбеюін және Америкаға саяхат жасауын тілейтін. Әрине, бұл ойлар әрқашан оның санасының астыңғы қабатында болды. Ақырында осындай нәтижеге қол жеткізді. Парацельс айтқан екен, не нәрсеге сенсеңіз, сол болады. Мен Англия, Германия, Ирландия, Грецияда дәрістік саяхатта болдым. Оның үстіне әрбір мемлекетте 7 күннен дем алдым. Ирландияда мені 24 жастағы сауда агенті өзінің үйіне қонаққа шақырды. Ол шарап жасайтын компанияда жұмыс істейді екен. Тамаша жас әйелі бар екен. Әңгімесінде ол маған фирмасында ең басты сауда агенті болатынына болжау жасаған екен. Енді бәрі нақты солай болды. Оны Дублинге басқармаға шақырып, оған ресми жағдайда алтын сағат берілді және жалақысы көтерілетіні айтылды. 3 жыл бойы сату көлемінен ол бірінші орын алған. Бұл жас маман әрқашан кешке ұйқыға кетерде өзіне былай дейді екен. Мен көрнекті сауда агентімін және үлкен мөлшерде өтемақы аламын. Содан кейін ол көз алдына әйелі құттықтап жатқанын елестететін. Ол үлкен қызығушылықпен менің «Управляйте своей судьбой» деген кітабымды оқыған екен. Сол кітаптың арқасында өмірінде көп өзгеріс болған. Бұл жас жігіт менің туысым. Еш уақытта ешкіммен бақталасқан жоқ. Оның табысы жетуіне санасының астыңғы қабатындағы идея «Мен көрнекті сауда агентімін» деген сөз көмектесті. Санасына терең бойлаған осы ойы осылайша орындалды. Грецияда Аполлон ғибадатханасына барғанымда бір жас грек қызын көрдім. Қолтығында кітап бар. Кітап маған таныс болып көрінді. Байқасам, ол менің «Чудеса динамики разума» деген кітабым екен. Мен ол қыздың қасына барып, өзімді таныстырдым. Ол маған көптеген сұрақтар қойды. Оның негізгі тілегі Америкаға бару екен, бірақ Афинадағы Американың елшілігінде оған былай деп жауап берді. Көшуге тілек білдірген адамдар саны өте көп. Сол себепті оның арманы тек бірнеше жылдан кейін орындалуы мүмкін. Мен сіздің кітабыңызда көрсетілген әдістерді қолдандым. Соның арқасында барлық сұрағыма жауап алдым. Қалғаны Америкаға эмиграция жөнінде. Әрқашан терең сеніммен ол былай дейтін.
Шексіз интеллект маған Америкаға жол ашады. Құдай жолымен. Адам жол жоқ десе, Құдай жол бары дейді. Мен ол қызға өзімнің жақсы танысым адвокат әйелге хат жазып бердім. Ол хатта мен былай деп түсіндірдім. Бұл қыздың Нью-Йоркте әпкесі тұрады. Көп жылдар бойы кәсіпкерлікпен шұғылданады. Қазір оның денсаулығы нашарлады. Сол себепті оған көмектесуге сіңілісі керек. Ал ол Грецияда тұрады. Адвокат дереу бәрін біліп ол қызға хат жазды. Қандай шаралар заңды түрде ол қолдану керек Америкаға бару үшін. Осы тарауда жазып отырғанымда Афинадағы грек қыздан хабар алдым. Сізбен кездесуге мүмкіндік болған жоқ, бірақ сіздің дәрісіңізді тыңдап, сіз Америкадан келген дін қызметшісі екеніңізді түсіндім. Мен үшін айтылған сөздеріңізді ұқтым. Бұл қыз өзінің тілегі орындалатынына ешбір күмән келтірген жоқ. Оның табандылығы, батылдығы оған дивиденд үлес ақы әкелді. Самолетте стюардесса оған менің чудеса динамики разума деген кітабымды сыйлады. Сіздің ағылшын тіліңізді жақсартуға көмектеседі. Оған дейін Америкаға да келіп қаламыз. Сананың астыңғы қабатының подсознание жолдары қызықты болады. Сіз керемет дүниелердің таусылмайтынын түсінесіз. Грецияда Ескулап ғибадатханасында болғанымда мен гид қыздың әңгімесін ұқыпты тыңдадым. Ежелгі заманда адамдар осы көне қабірге тауап етіп, көптеген аурулардан жазылған. Гид қыздың айтуынша тауап етушілердің біразы тіпті қабірге жетпей жолда келе жатып жазылған. Себебі олар айығып кететініне кәміл сенген. Гид қыздың әңгімесін тыңдап тұрып байқағаным, ол сананың астыңғы қабатының жұмысын өте жақсы біледі екен. Сол туралы оған айттым. Әрине, доктор Мөрфи, деді ол. Бұл тауап етушілердің жазылуының басты себебі олардың зор сенімі. Соның арқасында сананың астыңғы қабатындағы жазылу процесі іске қосылады. Ал олар мұны әртүрлі құдайлардың арқасында болды деп есептейді. Бұл гид қыз сананың барлық байлығын жете меңгерген. Оның әкесі ағылшын, шешесі грек. Бұл қыз екі тілді бірдей меңгерген. Ол Афин қаласының ең кедей ауданында туған. Кейде киімі жоқ болғандықтан мектепке бара алмайтын. Әрқашан ол Құдайға өзінің тілегін айтатын. Осы тығырықтан шығу идеясын білгісі келетін. Идея басына ойламаған жерден келді. Америкалық балаларға грек тілін үйрету. Сол идеяның арқасында ол мұнай компаниясының администраторының әйеліне барып, өзінің қандай көмек бере алатынын айтты. Ол әйел оны қолдап, не деген тамаша ой деді. Қызға тәуір жалақы беретін болды. Оны өзімен бірге Америкаға және басқа мемлекеттерге апарды. Барлық шығынын өзі төледі. Қазір бұл гид қыз тәуелсіз өмір сүреді. Бай, бірақ туристерге ежелгі Греция туралы әңгіме айтуды жақсы көреді. Тамаша зәулім ғибадатханалар, аралдар, қасиетті жерлер туралы. Ол өзінің ойына жай ғана қараған жоқ, дереу іске кірісті. Идея сізді жақсылыққа итермелейтінін дәлелдеді. Еш уақытта идеяларыңызды ұмытпаңыздар. Бұл шындық болу үшін тым жақсы екен демеңіз. Онан да айтыңыз, жасасын идея. Мен оны шын жүрегіммен қабылдаймын. Ол Алла тағаланың арқасында өз уақытында орындалады. Бір атақты грек монастырінде оның қызметшісімен әңгімелестім. Ол айтты: менің бойымда ішімде Құдай бар екен, маған күш-қуат, тыныштық береді. Бір проблемаларды қалай шешу керек екені жөнінде кеңес сұрағанымда менің санама неше түрлі идеялар келеді. Не болмаса бұл проблема жөнінде басқа көзқарас пайда болады. Сөйтіп Алланың жарығы менің санамдағы қараңғылықты таратып жібереді. Қоштасып жатып ол былай деді: нақтылық дегеніміз ол тек көзге көрінетін нәрсе емес. Ол біздің ойымыз, сезіміміз, сеніміміз. Оның айтқаны шындық. Шексіз себеп біздің ішімізде, сыртта емес. Өз күшіңізді тасқа, таяққа, тағы басқа сырттағы нәрселерге бермеңіз. Оны сіздің ойыңызда, сезіміңізде бар қасиетті күшке беріңіз. Сіздің ойыңыз, сезіміңіз сіздің тағдырыңызды басқарады. Тараудың қысқаша мазмұны: сіздің бойыңызда барлық проблемаларды, қиындықтарды жеңе алатын рухани құралдары бар. Білім сізге керемет үлес ақы береді.
Мысалы, шет тілін білу сізге байлыққа, саяхатқа, тағы басқа тамаша нәрселерге жол ашады. Сіздің өзіңізді өзіңіз бағалау сіздің санаңыздың астыңғы қабатына қозғалыс береді. Соның арқасында сіз өзіңізді кім деп сезінсеңіз, сол боласыз. Білім кез келген жабық есікті ашады. Адам шығатын жер жоқ десе, ішіңіздегі шексіз ақыл айтады: мен саған есікті аштым, оны ешкім жаба алмайды. Сол ішкі басшылыққа сеніңіз. Егер дұға оқысаңыз, керемет нәрселер өміріңізде болады. Өзіңізді өзіңіз бағалауды өзгертіңіз. Сіздің жаңа көзқарасыңыз сізге жаңа байланыстар, керемет байлықтар әкеледі. Сіз басқа адамның ісіне жауап бермейсіз. Басқа адамға сіз тек махаббат пен тілектестік бере аласыз. Сіздің санаңызда пайда болған жаңа идеяны қолданыңыз. Оны әрі қарай дамытыңыз. Және ол идея сіздің өміріңізге байлық әкелетініне сеніңіз. Егер сіз қиын жағдайға тап болсаңыз, жақсылап ойланыңыз. Ол проблемаға жаңа көзқараспен қараңыз. Есіңізде болсын, жарық қараңғылықты таратып жібереді. Егер сізге осы жазба ұнаған болса, лайк басып, комментарий қалдырып, каналға тіркелуді ұмытпаңыз. Махаббатпен, Перизат Сұлтан.